майқұдықта автобус екі жаяу жүргіншіні қағып кетті оқиға салдарынан ер адам мен әйел адам медициналық мекемелерге жеткізілді факт полицияда тіркелді тиісті сараптамалар тағайындалды оның қортынсы бойынша процессуалдық шешім қабылданды деп хабарлады полицияда тоғызыншы ақпан күні кешкі тоғыз жарымда көшеде алпыс алты жастағы мерседес автобусының жүргізушісі магнитогорская реттелмейтін жаяу жүргіншілер өткелінде екі жаяу жүргіншіні қағып кетті зардап шеккен әйел махажанов атындағы емханаға жатқызылды жағдайы орташа ауырлықта ер адам нөмірі бірінші көпсалалы аурухананың жансақтау бөліміне жатқызылды жарақаттарға байланысты жағдайы ауырға жақын естеріңізге сала кетейік осы оқиғадан бір күн бұрын магнитогорская көшесінде жаяу жүргізіншілер өткелінде жетпіс бір жастағы зейнеткер де қағып кеткен болатын әлеуметтік желіде горняктағы жол апатының тағы бір видеосы тарап кетті адамдар олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жол қозғалысын басқаруды қайта қарауды талап етеді